Балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Менің телефонымнан не үшін хабарлама жібергеніңізді айтпасаңыз, онда мен сіз жігітімді тартып алғысы келіп жүр деп ойлайтын болдым. Қипақтамай турасын айтты. Басқа не ойлауым керек? Ей, жаным, анам ғой, уайымдайды ғой деген ой жоқ па? Мен қайдан білемін? Үйленген еркек. Апа, қойыңызшы. Оны 100 рет айтқан шығарсыз маған. 100 емес, мен 101-ші рет айтамын, ұқтың ба? Немене? Қазақстанда басы осы еркек құрып қаппа не? Иә, апа. Дені сау жігіттің бәрі үйленіп алған. Ал басқалары маған ұнамайды. Не үйі жоқ, не күйі жоқ. Жүрген біреулер. Оларға тиіп алып жүрейін сол. Күндіз түні екі-үш жерде жұмыс істеп, ақша тауып, ол жатсын теледидардың алдында сыр ашып. Туралы, айтушы болма. Әне, көрдіңіз бе? Ал енді берен екеуімізге тиіспеңіз. Осымен бітті. Жасы, ол еркекпен байланысқаныма мен қарсы емеспін. Тек ол басқа елмен тұрғанына маған ұнамайды. Түсінемісің? Маған десе беретінім осы екен ғой. Апа, мұнысы маған да ұнамайды. Мен не істей алам? Кейде берен шын мәнінде ана кемпірін ешқашан тастамайтындай болып көрінеді. Тастай? Тастайды деймін. Егер апаңның кеңестеріне құлақ салып тыңдайтын болсаң, түсінемісің? Нұртаева несібелі, қан тобы бірінші, резус фактор теріс. Ал Нұртаева шолпан,
қан тобы екінші. Әкесінің аты Кеңес Нұртаев Аманұлы. 1961 жылы дүниеге келген. Сәлем, әпке. Ей, малбас, інің келді. Сәлем, босатты байдер. Босатты. Сенде не жаңалық бар? Жаңалық жоқ, сол жүрген ішпісі. Камерада өткен күндерім жайлы сұрағың келмей ме? Сұрайтын несі бар, түрмеде не қызық бар дейсім. Сенде мен келгенме қуанып тұрған жоқсың ба? Неге, қуанып тұрмын? Шынай дам, қуанып тұрып, ұйқым кеп тұр жай. Әпке? Иә. Мен сені танымай тұрмын. Әлияс. Мұнау не? Тиме. Қайыптың жай деп айдыңыз. Сізге? Жедел іздесе бір тобы қазір келіп болады. Ұрылар түскенде үйде біреу болды ма? Айдар болды. Ол келген кезде ұрылар үйде болған. Мен ештеңені түсініп үлгерген жоқпын. Артынан келіп басымнан қойып қалды. Заттарға тиіспеңізші. Қарашылардың ізін жояды. Үйде жарықтың барлығы сөніп тұрған. Қарақшының түрін де көріп үлгерген жоқпын. Үйде жоғалған заттар бар ма? Күйеуімнің заттарына тиіспесе, басқасының бәрі орында. Қалай сонда, ештеңеге тиіспеген бе? Мен қораптарымнан азына ұлаға шекелерді алған, бағалы заттарға тиіспеген, үйдің бәрін қопарып тастағандарына қарағанда іздеген дүниелер болған ау деймін. Көздеген бірден келері бар дейсіз ғой. Бала, Жайна, не ұрға тұрсың? Заттарға тиіспеңізші. Амансың ба? Басың қалай, ауырып тұр ма? Жедел жәрдем шақырдыңдар ма? Бәрі дұрыс, әке. Жедел жәрдемнің қажеті жоқ. Сіз не қып тұрсыз? Криминалистеріңіз қайда? Саусағыңызды алмай ма? Алаңдамаңыз, олар қазір келеді. Сіздің үйіңізден қарақшыларға не керек болды екен? Не керек болушы еді? Әрине ақша. Басқа не болушы еді? Сіздің әйеліңіздің айтуына қарағанда, олар ешқандай бағалы затқа тиіспеген сияқты. Шынымен де солай ма? Бәрін қарап шықтың ба? Иә. Бір сұрағым бар. Қоя беріңіз. Үйдің кілттері сіздерден басқа кімде болуы мүмкін? Есіктің құлпы бұзылмағанына қарағанда, олар өз кілтімен ашып кірген тәрізді. Кілттер дейсіз бе? Менде, Жайнада, балаларымда. Демек, Айманда да болды. Иә, Айманда да бар. Олай болса, сіздер ешқандай заттарға тиіспеңіздер. Орындарыңызда отырыңыздар. Мен жедел іздестіру тобын күтіп алайын. Жақсы. Ильяс. Мұнда неге жатыр? Бұл анамыздың медициналық кітапшасы. Бұл сенде қайдан жүр? Жұмыста керек болды. Аттестация болып жатыр, сондықтан өзіммен бірге алып алдым. Тек апама бірдеңе болды деп айта көрме. Апама еш нәрсе болған жоқ. Негізі бар ғой? Иә. Маған сенің өзгергенін жайлы айтқан болатын. Енді мен өз көзіммен көрдім. Тіпті бір сенің орнына біреуді алып келіп қойғандай. Ильяс, саған да өзгерген артық болмайды. Түрмеге түспейін десе, ұрланған телефондарды сатуды доғар. Сен оны қайдан білесің? Ержан айтты. Ержан? Иә. Сен қайдан танисың? Маңызды емес. Ең бастысы ол полициядан сенің үстіңе жазған арызын қайтарып алды. Бұл іске түрткі болған сен екенсің ғой? Мен. Әке шешем біле ме? Әзірге білмейді. Сондықтан өзіңе қатысты емес жұмыстарға басыңды сұға берме. Ой, кешіңіздер, есікті қағуды ұмытып кеттім. Қаз. Сіздер не істеп отырсыздар? Ас үйге жүріңіздер. Апам дастарханға шақырып жатыр. Жүр. Қане, енді маған бүгін шүгесіне дейін түк қалдырмай түсіндіріңдер. Не болды өзі? Естідің ғой өзің. Айттейім саған жасырмай. Айманың қатысы бар ғой оған. Айман? Айманың мұнда қандай қатысы бар? Жаңа тергеу жүріне деген естідің ғой. Қылмыскерлер өз кілтімен кірген, өз кілтімен. Бірақ кілттің көшірмесін жасау қиын емес. Ал сыбайластарына бере салу одан да оңай. Айман қайда?
Сенен сұрап тұрмын. Осының бәрі Айманның тірлігі деп тұрсың ба? Әрине, қызың есіріп кеткен. Қайғайдағы біреулерді тауып алып, өз үйіне жіберіп отыр. Доғарым мына масқараңда. Бәріне сен кінәлісің. Айттым, қызыңды бетінен жіберме деп баяғыда айттым. Әке, сізге не болған? Жоқ, берем. Мен емес, сен кінәлісің. Айман кішкентай кезінен бастап, әке мені жақсы көрмейді деп айтатын. Сен ешқашан да оны жақсы көрген емессің. Өтірік жақсы көретін сыңай таныттың. Босқа сандырақтама. Егер сандырақ болса, қызым жайлы бұндай нәрсені айтпа. Қысқасы, былай жайна. Күндердің күнінде осыны істеп жүрген Айман екенін естіп, масқара болып жүрмек. Өзі қайтып келгеннен кейін түсіндірсін. Маған ғана емес, полицияға да. Тоқта, қайда кетіп барасың? Қылмыскерлердің ізін жоясың. Амстердамға алынған билет. Балам, мынаны қалай түсінуге болады? Бүгін. Шолпан, көмектескің келмей ме? Қатты шаршап қалған сияқты. Апа, Шолпан жол апатынан кейін босанысып кетті. Жарас, қош. Мен не істейін? Алдымен шай демде. Шолпан, сен ас бөлмеге бірінші рет кірген адамдай болып тұрсың ғой? Балам, осыдан кейін кез келген істеген ісіңнің сұрауы болатынын түсінген боларсың деп үміттенем. Әрине, әке. Өмірден өз орныңды тап. Мінекей, Шолпан мен Жарасқа қарашы. Әпкең ауруханада жұмыс істейді. Жарас интернатура бойынша жұмыс істеп келе жатыр. Тек сен не істеріңді білмей босқа жүрсің. Шолпан, шай демдеуді де ұмытып қалған сияқты ғой. Қызым-ау, не істеп тұрсың? Алдымен құрғақ шай саласың. Оның үстіне қайнаған судан құясың. Апасы, шайды өзің демде. Шолпан дұрыс аяқты жуады. Иә. Оны да ұмытып қалмаса. Демек, менің сөзіме құлақ аспағаның ғой, ә? Кетуіңе тиім салып, бар қаражатын тартып алдым. Ақшаны кімнен алдым? Шешең берді ме? Ешкім ештеңе де берген жоқ. Мүмкін ешқандай да ұрлықта болмаған шығар. Осында жолмен өзіңе жағдай жасап берген шығар. Солай ма? Әке, сіз әзілдеп тұрсыз ба? Жоқ, әзілдеп тұрған жоқпын. Билетке ақшаны кімнен алдым? Айтқа не? Азнаулы заттарым сатып, соның ақшасын алдым. Қандай заттар? Нақты айт. Әке, сіз менің қаржыгер болғанымды қалайсыз, бірақ қаржы бұл менікі емес, түсінесіз бе? Мен суретші болғым келеді. Және де біреуге тәуелді болғым келмейді. Шыныңды айт. Кәусар ғой сенің басыңды айналдырып жүрген. Керісінше, әке. Ол мені райымнан қайтармақ болды. Бірақ мен оған барлығын түсіндіріп айттым. Енді екеуміз бірге ұшамыз. Голландияда бірге оқитын болдық. Жарайды, Айдар. Не істегілерің келсе істеңдер. Қайда барғыларың келсе барыңдар. Міне, арада бір сағат өтпей ақ, жедел іздестіру тобы да келіп жетті. Апа, бүгін Мұрағатта сіздің медициналық кітапшаңызды оқып көрдім. Өте қызық екен. Онда сіздің жүктілігіңізге байланысты алдымен тіркеуге тұрып, одан кейін бір жаққа кетіп қалғаныңыз жайлы жазылған. Неге? Ондай жағдай болған. Сонда қайда кетіп қалдыңыз? Қызым-ау, оны қайдайын деп ең? Бәлкім сол кезде әкеммен ұрысып қалған шығарсыз. Солай ма? Біз бір-бірімізден қайда кетеміз? Астанада біздің туыстарымыз жоқ па? Жоқ, ау дейін. Меніңше Астанада банкте істейтін туыстарымыз бар сияқты. Қиялшылсың ғой өзім. Туысқандарымыздың ішінде банкте істейтіндері анық жоқ.
Мұна тірлігіңді тезірек бітірде. Жатыр ұйықта. Көп созып кеттің ғой. Көмектескенім үшін алған жазам. Айман, шынды айтшы, сен үйдің кілтін ешкімге берген жоқсың ба? Ешкімге бергенім жоқ. Тоқтай тұр. Мен кілттерімді жоғалтып алғам. Жоғалтып? Айғы Шолпан деген кілтін сөмкесінде кеткен. Мен саған ол жайлы айтқам екінші қыз, есіңде ме? Не болды? Не болды, не болды? Үйге ұрылар түсті. Не деген білмеймін, бірақ үйге келген кезде басымнан қойып қалды. Айман, ыңғайсыз қой. Масқара, қалайсың өзің? Көріп тұрғанымдай? Айман, сен барлығымыздың басымызды қауіп-қатерге тіккенімді білесің бе? Менің орнымда әкешем келіп қалып. Әлгі ұрылар, оларды өлтіріп қойғанда не істер едім? Мен сендердің алдыларыңды кінәлімін. Өтінем, кешіріңдерші мені. Кешірім сұрамай-ақ қой. Одан да мынаны айтшы. Олардың кім екенін білесің бе? Мен қайдан білемін? Мүмкін қайта сен оның бет-әлпетін көре алған шығарсың. Айтып бере алмаймын. Бірақ суретін салып бере аламын. Хайдар. Ата-анама бұл іске менің қатысым бар екенін айтпашы. Әкем мүлдем сөйлеспейтін болады менімен. Жақында Венаға кетемін. Сол кезде барлығы бітеді. Тезірек бітсе екен. Олардың үйден не іздегенін білмеймін. Бірақ ақша емесі анық. Олардың іздегені телефон. Немене? Иә, ол телефон қазір менде, олар біледі. Демек қайтадан келуі мүмкін. Сондықтан сен міндетті түрде Голландияға кетуің керек. Иә. Күндердің күнінде мен барлығын міндетті түрде саған түсіндіріп айтам. Өзің абай бол. Сен де барлықтарыңды сағындым. Сау бол. Мұстафенің үйінде не болып жатыр екен? Қойылым қойып жатыр. Біреулер келіп, өз кілттерімен есікті ашып кірген. Іздеген заттарын қайда екенін білмей, үйдің астан кестеген шығарған. Бағалы заттарға тиіспепті. Өз кілттерімен ашса, онда ол Айман Мұстафені шығар? Енді туған бауырының басынан құмырамен бұрмайтын шығар. Байлардың не ойлағанын кім білсін? Келсін. Бірақ енді мақсат соған тұралық болса, кез келген нәрсеге баруға болады. Мақсаты демекші, мен де дәл сол туралы ойланып отыр едім. Сымағы Мұстафинаның өлген дюплесімен қандай байланысы бар екенін тап деп едіңіз. Олардың қайда танысу мүмкіндігін іздеп, міне, мынаны таптым. Бұл не? Олар Лондон аэропортында қайта отырғызу кезінде бірге болған. Бір мезгілде, бір уақытта. Бизнес класс алдында. Бұл айғаққа жатты. Жай, сәйкестік болуы мүмкін. Иә, бірақ мен авиакестілердің барлығын қарап шықтым. Мұстафина Вена қаласынан шыққан. Оның Лондонға барып, ұшаққа қайта отыруы не үшін керек болды? Ол кері бағыт емес. Егер ол дюплессидің сонда болатын білген болса, оның мақсаты арнайы барып танысу болар. Жас қызға, кәрі құйтығымен танысу не үшін керек болды? Әлде... Сәлеметсіз бе, Шолпан? Сәлем. Жұрттың ба? Кешіріңіз. Қолыңдағы не кітап? Медициналық анықтама. Травматология жайлы оқиын деген. Саған тест сұрақтары. Қалай оқығаныңды тексеріп көрейік. Егер анасының қан тобы бірінші болса, баласының қан тобы қандай болады? Тек қана бірінші қан тобы болады.
Егер анасының қан тобы үшінші болса, нәрестенің қан тобы бірінші немесе үшінші болады. Ал егер де нәрестенің қан тобы екінші болып, анасының қан тобы бірінші болса ше, онда әкесінің қан тобы екінші болу керек. Мен бұл сабақтарды беске оқығам. Көрініп тұр. Басқа сұрақ. Егер аяғы ауыр әйел бастапқыда тіркеуге тұрып, одан кейін ауруханаға мүлдем келмей қойса, ол қайда болғанын қалай анықтауға болады? Білмеймін. Басқа жаққа көшіп кеткен болар. Қалай болғанда да ол әйел бір жерде есепте тұрды ғой. Медициналық тексертулер, ультрадыбыстық зерттеу, қан сараптамалары 9 ай бойы дәрігерге көрінбеу мүмкін емес. Жапан далада тұрып жатқан жоқпыз ғой. Оның дұрыс. Бірақ бұл сұрақтардың медицинаға қандай қатысы бар? Әлде сіз үшін керек пе? Сөйлесе беріңдер. Ештеңе етпейді, мен күте тұрам. Таң қаламын. Ауруханаға мейірбикелер не үшін қажет? Түсінсін бұйырмасын. Егер науқастар болмаса, тіптен жақсы болар еді. Солай ма, Нұртаева? Басым жетпейді. Шынымен жол апаты сенің миыңды зақымдаған ба? Шешен болып кетіпсің өзің. Қайда бармасам да, ана жерде де, мына жерде де сенің сөйлесіп тұрғаныңды байқаймын. Ерген Сейітұлы, өзіңіз жаңа келген мейірбикеге барлығын үйрет, көрсет деп айтпадыңыз ба? Нені үйреттім? Бостан бос сөйлесуді ме? Қане, жылдам жұмыстарыңа барыңдар. Дәрігер барлық уақытта осындай ма? Әлде таңертең ғана? Сен осында бол. Әкел, кітабыңды кітапханаға барып тастаймын. Жаман емес. Әдемі. Рахмет. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Дереу сау болыңыз де, қарлығаш кетіп бара жатыр. Сау бол, айналайын. Өзіңмен уәделескендей, мен барлық телефон нөмірлерді саған дайындап қоям. Келістік пе? Осы жерде де тағы бір рет кездесуіміз керек. Жақсы. Қалай? Бұл кім болды сонымен? Бұл сенің тұрмыс құру жолындағы маңызды рөл атқаратын әйел. Түсінбедім. Апа, мен сізден қайдан келген әйел деп сұрап тұрмын. Түф! Тырнақ сәндеуші деймін. Менің тұрмыс құрумның тырнаққа қатысқанша? Қарлығаш Жайна Мұстафинаның тырнақтарында сәндейді екен. Түсінікті ме? Тоба. Сәлеметсіз ба? Маған ешқандай шаралар керек емес. Кетіп келе жатырмын. Жақсы, бірақ мен осында бола тұрсам, бір нәрселерді кітабымнан қарап алуым керек еді. Сыртта барлығы шулап кетті. Өзіңіз біліңіз. Рахмет. Мен көмектесейін. Тоба ба? Ештің етпейді, біраз уақыттан кейін түк болмағандай жазылып кетесің. Қайырып алдың ба? Жоқ. Сонда не болды? Неге үндемейсің? Жай секіргенде жайсыз түстім. Сонда қалай? Сіз кітап оқуға келген жоқсыз ба? Иә. Сен бір нәрсені жасырып тұрған сияқтысың. Мүмкін полицияға хабарласамыз. Саған біреу тиісті ме? Мені жайыма қалдырасыз ба, жоқ па? Біреу мен емес, мен біреуді құртқым келіп отыр. Мынаны. Сен жүктісің бе? Жайнаның тырнақ сәндеушісін айтасың ба? Апа, әзілдеп тұрған жоқсың ба? Жоқ, дәл өзі. Түсінбедім. Сонда менің жанымды жаралағың келе ме? Оны мұнда не үшін алып келдің, а? Жаным, мен сенің тек бақытты болғаныңды ғана қалаймын. Сондықтан маған сен. Сол үшін қайдағы біреуді алып келдің, е? Қайдағы біреу емес ол. Сенің күндесімнің жақын танысы. Иә? Менің бақытты болуыма жайнаның жақын танысы қалай көмектесер екен, а?
сенің күндесіңді өзінің қызметкерлерінен артық білетін ешкім жоқ. Сондықтан бұл ұрыста ол әйел туралы ақпарат алу бізге артық болмайды. Қайда танысып жүрсің әлгі? Аты кім еді өзің? Қарлығаш. Онымен танысу маған түк те қиын болған жоқ. Менің бір танысым сенің жайның қай салонға барып жүргенің туралы айтып берген. Ол менікі емес. Мен оның салондағы қызметтің қай түріне жазылғанын туралы білем. Ал? Бұл ақпараттың барлығы маған не береді екен? Ал маған беретіні сол. Жақын арада мен сенің береніңнің әйелінің жақын құрбысы болып шығам. Осы сендердің жаңалықтарың не деген жаман еді? Бірінен бірі асып түседі. Полициядағылар не дейді? Сұмырайларды табатын болды ма? Берен шу шығарғысы келмеді. Сондықтан арасымызды қайтарып алатын болды. Баласының жағдайымен шаруасы жоқ. Шудан қорқады дейді ғой. Әже? Күнім сол, күніммен. Жақсы жарығым, өзің қалайсың? Жақсы. Басың қалай, ауырды ма? Не болған, сезіп үлгерген жоқ. Бұның бәрі қалай болды өзі? А? Үйде ешкім болмаған ба? Соншалықты кешті емес деді ғой. Жарайды, берен жұмыста болсын. Сен қайда болдың? Мен бе? Мен құрбыларыммен болдым. Ол қайда құрбыларым? Апасыз оны танымайсыз. Мен сенің құрбыларың бәрінде танимын. Қайсымен болдым? Айдар, күнім сол. Менің көлігімді жолдың шетіне шығарып қоя қойшы. Тура есігін алдына тастап кетіппін ғой. Жарайды. Жарығымсың. Ал енді айта бер. Кеше қайда болдың? Апа, қойыңызшы. Жайна, сен менен бірдеңе жасырып тұрсың ау осы? Мен бе? Ау, қымбаттым. Сен сыртта біреуді тауып алып жүрген жоқсың ба? Апа, мен емес, Берен тауып алған біреуді. Мен оған аяғымның ауыр екенін айттым. Ол болса, жоғарыда үйленетін ойым жоқ дейді. Балаларды да жақсы көрмейді екен. Атырауға жұмыс істеуге кетіп қалды. Түсік жасауға бірден жазылу керек. 2 сағат қалды. Мұның не? Ол қиналған сәтің уақытша нәрсе. Ал түсік жасататын болсаң, өмір бойын өкініп жүресің. Ал әлгі жігітің құрып кетсін. Өзің туып, өзің жеткізесің оныңды. Өзің дейсіз бе? Жұмыстастарым, аяғым ауыр екен есте сала жұмыстан шығарып жіберді. Алатанда мен сене болады. Бүлде лағнет айтады. Сен алдымен жылағаныңды қой. Өз өзіңе кел. Одан кейін бәлкім жігітің өзінің қатесін түсініп, саған қайтып оралар. Қайтып оралар дейсіз бе? Әрине, айтуға оңай ғой. Сізді ешкім аяғыңызды ауыр болды. Ақшасы тастап кеткен жоқ. Әркімнің жағдайы әртүрлі болып жатады. Ал еркектердің барлығы бірдей. Біреулері жүкті қылып қалдырып кетеді. Ал екіншілері үйінде балалар бола тұра сырттан балалы болып жатады. Сіз кім туралы айтып отырсыз? Өзіңіз жайлы ма? Солай десем де болады. Сонда сіздің күйеуіңіздің сыртта баласы болды ма? Жоқ, мен әкем туралы айтып тұрмын. Масқара, анаңыз біле ме? Мәселенің барлығы сонда, білмейді. Мүмкін әкеңіз әдейі жасаған жоқ шығар. Ойда жоқта болып қалған шығар мүмкін. Сәбилердің аралары бір ақыпта. Бұны қалай ойда жоқта деп айтуға болады? Енді ондай-ондай болып тұрады. Қайта сіздің сіңіліңіз не ініңіз бар шығар. Достасып кетесіздер. Енді олай болуы мүмкін емес. Жарайды. Сен жас аналар үйі туралы білесің бе? Бастапқыда сонда боласың. Жейтін тамағың, жататын орның болады.
ең бастысы баламды жақсы көріп кетесің. Көрмейсің бе, өмір сүргісі келеді. Ойланам деп уәде бер. Олай болса келістік. Мен барып мекен жайын телефонын біліп келем, ал сен жатып демал. Айтпақшы атың кім? Самал. Менің атым Айман. Шолпан дегенім ғой, үнемі шатасып жүрем. Жарайды, Айман Шолпан. Жоқ, тек Шолпан. Шолпан. Келістік пе? Жарайды, қазір келем. Оның кім екенін білесің бе? Жұмысындағы бір жас қыз. Есімі тамаша. Ең жаманы Беренің өзі бізді таныстырған. Қане болды. Көз жасыңды тый. Сабыр етші енді. Егер ол жас болса тіпті жақсы. Көрген аз, яғни ақылы да аз деген сөз. Қалайша сабыр қыламын апа? Берен өмір бақи. Өде береді, қайтадан бастайды. Еркектер деген сондай халық. Бәрі бірдей емес. Біздің әкеміз ондай емес қой. Болды, жетер енді, жылағаныңды доғаршы. Кішкентай қыз ұқсап еңіреп отырсың. Апа, әкем туралы сұрағанда сіз жауап бермедіңіз. Ол да сіздің көзіңізге шығып салды ма? Оның бәрі енді маңызды емес, қызым. Қашанда сенің жақсылығыңды көре алмайтын адамдар табылады. Ең бастысы, соны қорғай аласың ба? Мен шаршадым, апа. Менің енді шамам жетпей. Қолыңнан келеді. Біз күйеуге шыққан кезде бар жауапкершілікті мойнымызбен көтереміз деп шығамыз. Оның өзі, қызметі, туған туыстары, бизнесі бәріне де жауаптымыз. Жалпы күйеуін әлсіз әйелдер ғана қызғанады. Ал ақылды әйелдер оның әлсіз тұсын өз пайдасына шешудің жолын іздеп табады. Қайдағы пайданы айтасыз? Мен көлікте отырып олардың қалай аймаласқандарын көрдім. Берен оған барып жүр. Білесі ба қандай үйде тұрады? Тозығы жеткен ескі үйде. Кемпір қосақтың артындағы үйде. Кемпір қосақтың артындағы үйде ме? Иә. Әже. Ау. Күнім сұлу, рахмет. Кешір шөтінем, жұмыстарым бітпей кетті. Тым болмаса бір сағат уақытымды өзіңмен өткізсем ба деп едім. Мінекей, түскі үзіліс те бітті. Ештеңе бітпейді, менің қарным аш емес. Қалайсың өзің? Сағынып кеттім сені. Қош. Иә. Рас па? Мен саған номер алдым ба десем. Неге? Өйткені сен маған кейінгі кезде көңіл бөлуді қойдың. Олай емес, жұмыстарым көп, сондықтан шаршап жүрмін. Айтпақшы, маған бір көліктің нөмірін анықтау керек. Біліп бересің бе? Көлік? Иә. Жалпы біреуге болады, бірақ ол не үшін қажет саған? Негізі маған емес, құрбыма қажет. Тыңдашы, мен сен үшін кез келген базаңды қопаруға дайын. Ал құрбың болса, негізі ол қылмыс болып саналады жалпы. Маған деп есептей бер. Қандай құрбым ол? Мен барлық құрбыларымды білетін сияқты едім. Ол бір жаңа танысым. Иә, Мейірбике жұмысқа енді тұрды. Қандай көлік екен өзі? Жай такси. Дөрек сөйлеген үшін бөлшін алмақшы. Ақымақ көп. Нәби, өтінем қарап көрші. Ал мен сені ертең кездесуге шақырам. Міне, көліктің нөмірі, мен саған сенем. Мұнда, тек сен үшін жан. Сау ол, мен кеттім. Самал, еңлік, сен мұнда не істеп жүрсің? Мына жерде жатқан қыз қайда? Ол ота жасауға кетті. Қалайша, қашан? Жаңа ғана, Ерген сүйтілі келіп, екеуі рас сөйлесті. Сосын дәрігер оны гинекология бөліміне апарды бұйырды. Сайтан алғыр. Қайда кеттің? Маңыз демейсің.
Самалды қалайша түсік жасатуға жібергенсіз? Кімді? Үшінші палатадағы қызды. Біріншіден Нұртаева. Баса көптеп кіріп келетін сен кімсің? Есікті қағу керек кірер алдында. Кешіріңіз, оны ойлап тұратын уақытым болмады. Екіншіден түскі үстінен сіз кешігіп келдіңіз. Менің айтып тұрғаным, болашақ нәрестенің өлімі мен өмірі Самалға түсік жасатуға болмайды. Оны өзі шешер. Сенің Самалың ол баланы асырауға дәрменінің жетпейтіндігін білсе, жүктілікті үзуге қақсы бар. Қалай түсінбейсіз, ол қазір не істеп жатқанын білмейді. Сіз өзіңіз жүрегіңіз бар ма, жоқ па? Мен дәрігермін, Нұртаева. Дәрігерлік міндетіме сай қызмет жасаймын. Жүрегімнің қалауына емес. Ал сен өзіңнің кім екеніңді ұмытып қалдың ба? Сен мейірбикесің. Психолог емессің. Бақтыгереева да сенің науқасың емес. Сіз қандай адам екеніңізді мен енді түсіндім. Айғайлайсыз, жан жақтарыңыздағыны басынасыз. Мына сіз сияқтылардың кесірінен бүкіл әйелдер өмір бойы азаптанып өтеді. Мүмкін мықты дәрігер шығарсыз, бірақ мен үшін сіз оңбаған адамсыз. Айтарыңды айтып болдың ба? Айттым. Қаласаңыз жұмыстан шығарып жіберіңіз. Әділет Қайырбекұлы, мен таптым. Ентіңді бас, содан кейін айтасың. Жоқ, мен қараңызшы. Лондон аэропортынан сұранысымызға жауап келді. Тез арады ма? Иә, көріп тұрсыз ғой. Сұратқан күнімізге суреттерін жіберіп отыр. Міне қараңыз, Айман Мұстафина Хьюго дю Плессидің қасына келеді. Екеуі сөйлесіп отыр. Міне, екеуінің бұрыннан танысып болғаны байқалады. Көрдіңіз бе? Мұстафинаның ұшқан ұшағы Лондонға қонбай-ақ Венадан Астанаға бірден келетінін білетін болсақ, онда ол Лондонға арнайы кездесу үшін барған. Осы солардың үйді тонап кетті деген өтірік болар. Мұстафина бір затын алу үшін үйге кіреді. Алдынан інісі шығады. Інісінің басынан бір ұрып, мүмкін қарақшылар тонап кетті деп, үйдің астан кестеңін шығарып кеткен болар. Әлде інісі екеуі келісіп алған деген, а? Олай болуы да мүмкін. Мұстафинаның Хьюго дю Плессиді өлтіруі де ықтимал. Не үшін? Мен де солай ойлап отырмын. Жарайсың, қанат. Керемет жұмыс жасады. Самал, жыламашы енді. Басты үлгердік. Шолпан, мен қайда барыңызшы? Мен солай шештім. Жоқ, саған ақмақтық жасауға жол бермеймін. Менің қолымнан келмейді. Келгенде қандай, ол баланың мен кіндік шешесі болам әлі, көрде тұр. Сізді осы үшін жұмыстан да шығарып жібереді ғой. Ол үшін жылама, шығармайды. Өзім ақ кетем. Болды. Онда тұрған несі бар екен, бар болғаны бір ананы түсік жасатудан алып қалдым. Мен өз істеген ісімді дұрыс деп ойлаймын. Болды, қой. Абайла. Енді отырамыз. Асып болсын. Кеш. Алло? Айдар? Сәлем. Мен кейін хабарласам. WhatsApp-ты қара дейсің бе? Жарайды. Иә. Сау бол. Бұл кім? А, бұл бір нашар адам. Мына адамды танитын сияқтымын. Мына адамды ма? Қайда кеткен мына жаңа телефон? Қайда кеткен?
Шолпанның жігіті ме?